Қазіргі таңда нашақорлық мәселесі өзекті болып отыр. Ресми мәліметтер бойынша есірткіге тәуелді 250 мың қазақстандықтың тек 35 мыңы ғана нашақор ретінде есепке алынған. Бұл туралы облысқа келген Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің штаттан тыс бас наркологының қатысуымен өткен отырыста мәлім болды. Нашақорлық ғасыр дерті. Қазіргі таңда нашақорлық мәселесі дүниежүзі елдерімен қатар біздің мемлекетте де өзекті проблемалардың бірі болып отыр. Республикада 35 мыңнан аса есірткі затын пайдаланатын азамат тіркеген екен. Ол жайында Павлодар қаласынан келген бас нарколог мәлімдеп отыр. Бүгінгі күнде біздің наркология саламызда наркологиялық көмек көрсету стандарттар приказбен, министрдің приказымен қазір қолданып отыр. Наркология орталықтарда оның ішінде жаңағы есірткінің нашақорлықтың алдын алу мақсаты ол бірінші орында. Қазір еліміздің оң аймағында есірткіге тәуелді адамдарды емдеп сауықтыратын орталықтар жұмыс жасауда. Бірақ өзін өзі қолға алып, түзу жолға түсуге ниеттенгендердің саны көп емес көрінеді. Негізінен нашақорлықтың бас көтеруі әлеуметтік жағдайға байланысты дейді мамандар. Қазір есірткіге тәуелділік еліміздің оңтүстігі мен шығысында өршіп тұр. Ең көптер қазір бізде ол Қарағанды облысы, Павлодар облысы, Алматы мен Астана қалаларында, Шығыс Қазақстан облыстарында. Сол жақта нашақорлықтың саны негізі көптеу. Кейін мейман теріскейдегі нашақорлық ахуалынан құлағдар болды. Ол жайында облыстық наркологиялық орталықтың дәрігер наркологы хабардар етті. Облыстық наркологиялық орталықта 2014 жылдың жарты жылдығы бойынша 762 нашақор тіркеуде тұр. Соңғы 2-3 жылда өңірде есірткіге тәуелді азаматтардың саны біршама азайғаны байқалады. Петропавлда нашақорларға арналған орталық пен 3-ші қалалық ауруханада 94 орынға шақталған стационар жұмыс жасайды. Жиын соңында бас нарколог әр аймақтағы нашақорлардың емдеу жайын қозғап, тиімді әдіс тәсілдермен бөлісті. Бақсы Дөқасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.